мемлекет басшысы бақ туралы заңды қайта қарау керек деді. Осы тұрғыда баққа қандай өзгерістер қажет? Жаңа заң қабылдайтын уақыт жеткен сияқты. Ақпарат құралдары туралы заң 92-ші жылы шыққан, ең бірінші. Бақ саласында қанша енгізілер мен өзгерістер болған екен? 33 рет толықтырылған мен өзгерістер енгізілді. Яғни заң шегі болып тұр. Заң толыққан емес. Қысқа ақпаратпен де адамның санасын жаулап алуға болады. Халық мүлдем хабарсыз. Ол хабар жетпей жатыр. Президент те отандық журналистиканың қандай жетіспейтін тұстарын көрді. Неліктен баққа өзгеріс қажет деді. Біздің заңгерлер бұл туралы әртүрлі пікірде. Бұл пікірлер туралы арнайы заң қабылдау керек. Бұқаралық ақпарат құралдары бекерден бекер 4-ші билік атанбаса керек. Бұл Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың 16 наурыздағы Қазақстан халқына жолдауында айтқан сөзі. Өз сөзінде мемлекет басшысы бұқаралық ақпарат құралдары бәсекеге қабілетті және еркін болу керек екенін баса айтты. Сонымен қатар бақ туралы заңды қайта қарау керек деді. Осы тұрғыда баққа қандай өзгерістер қажет? Журналистерге арналған қай заңға қандай толықтырулар енгізу қажет? Бүгін Ойталқының 10-ші шығарылымында Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауындағы 7-ші тармақты талқылайтын боламыз. Ендеше Farabi Media телестудиямызға арнайы келген Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің ғалым сарапшыларымен танысып болыңыздар. Серик Жумабекұлы, журналистика факультетінің аға оқытушысы, құқықтанушы, журналист. Ақылбек Исабеков, заң факультетінің оқытушысы, профессор, ғалым сарапшылар, қош келдіңіздер студиямызға. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа Қазақстан құрамыз деді. Қазіргі таңда осы алғы шарттар жұмыстар басталып, жұмыстар жүргізіліп жатыр ғой. Мен сұрайын деген осы жаңа Қазақстан құруда бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі қандай? Серік мырза, сізден бастайықшы. Бұқаралық ақпарат құралдарының рөлі ауадай болып тұр десек те болады. Ауа қандай қажет болса, бұқаралық ақпарат құралдары да сондай. Бұқаралық ақпарат құралдарысыз ештеңе болмайды. Қазір ақпараттық соғыс басталып кетті. Ол ана Украина мен недегі соғысты айтпай қояйық. Бүкіл әлемде ақпараттық соғыс жүріп жатыр. Мына бізде журфакта ақпараттық, мен өзім содан сабақ беремін. Ақпараттық қауіпсіздік деген. Мен мына ақпарат құралдар туралы заң 92-ші жылы шыққан, ең бірінші. Ең алғаш. 91-де тәуелсіздік алдық, содан кейін 92-ші жылы июньнің 28-і күні бірінші заң қабылданды. Бұл Қазақстанда бірінші рет, Ресейде қабылданған жоқ, бұрынғы КСР мемлекеттерде қабылданған жоқ, Қазақстанда бірінші рет қабылданды. Көрдіңіз бе? Сонда ол кезде бұл заң қуанышты болды біз үшін. Көп нәрсеге мүмкіндік берді, жақсы болды. Ал енді уақыт өтіп кетті одан кейін, қаншама? Уже 30 жылдан асып кетті. Толықтырулармен келеді жатыр, толықтырулармен келеді жатыр. Бір нәрсеге бір нәрсені жапсыра берсең болмайды ғой. Мысалы, үйде де, мысалы, ремонт жүргізу үшін, үстіне барып, бір абойдың үстіне, бір абойды қоса берсең түк те шықпайды. Онан да оған сыпырып тастап, жаңадан жасау. Міне, ақпарат құралдары туралы заңды қайта жасайтын уақыт жетті. 95-ші жылы, осы 92-ші жылы қабылданғаннан кейін, 95-ші жылы түзетулер, бірінші рет түзетулер мен енгізілер, толықтырулар енгізілді. Сонда мен соған сарапшы болып қатыстым. Егемен Қазақстанда құқық бөлімінің бастығын ол кезде мен. Сонда жаңағы осы Егемен Қазақстан Қазправда хабар телеарнасы журналистер одағынан сол жаңағы редакциялардан пікір сұрап, солардан бір эксперт қатысу керек болды. Содан ол кезде бас редактор Нұрлан Орзалин еді. Құқық бөлімінің меңгерушісі мені жіберді, сонда қатысып, сонда біраз ұсыныстарымызды айтқанбыз. Қанша заңға өзгерістер енгізілді сол кезде? Сол кезде мынандай 92-ші жылы заңда мынандай болатын. Тергеу амалдары жүріп жатқан кезде, сот тергеу жүріп жатқан кезде ешқандай да ол туралы жазуға болмайды. Тергеу бітпей тұрып жазуға болмайды. Сот тергеу бітпей тұрып жазуға болмайды. Тіпті оған ешкім араласуға қақысы жоқ. Онан кейін жазуға, бірақ онан кейін де жазуға болады деген айту болмайды деген. Көрдіңіз бе? Соны басқа эксперттер дауласып отырып соны алғыс пысады. Мен бәрібір қалдыру керек дедім соны. Мен қалдыру жағында болдым. Өйткені тергеу бітпей тұрып журналистер жаза бастаса ол неге апарып соғады? Біріншіден тергеуге қысым көрсетеді, екіншіден сотқа қысым көрсетеді. Одан кейін қандай әділ шешім шығады? Қандай әділ үкім шығады? Міне мәселе қайда? Соны алып тастады. 95-ші жылы. Жоқ, құпиялық сақтау деген ол, дұрыс енді, сот тергеу, құпиялық сақтау деген ол өзі басқа бап бар. 26-нчы бап бар жағы мемлекеттік құпияны сақтау, жаңа терроризмге қарсы анау мынау деген ұлттық араздық қоздыру тағы басқа деген сияқты. Ол онда да ондай да бабы бар. Ол қалды, ол келе жатыр, ол әлі күнге дейін келе жатыр. Мынаны алып тастады. Міне соның салдарынан біз қазір неше түрлі жазатын болып алдық. Мысалы қараңыз, қазір енді соңғы оқиғаны айтайықшы мына, қаңтар оқиғасына дейін. Не жазып жатыр қазір? Ана тергеуді бүйтіп қойыпты, мынаны ұрыпты, мынаған үтік басыпты, анаған. Енді бір ондай жағдайлар болған шығар, бір жерлерде. Онда адам болған кезде адами фактор болады. Неше түрлі жағдай болады. Бірақ соны бүкіл сондай бүкіл тергеу сөйтіп, солай жүріп жатқан сияқты көрсетіп. Бәріне осы жағындай, осы жаңағы шашалдысы басалып жатқандай қып көрсетіп, құқық қорғау органдары. Халықты мүлдем басқа жаққа, назарын басқа жаққа аударыр. Әрине халық қылмыс болғаннан кейін адам жауапқа тартылғаннан кейін оны қашанда ақталуға тырысады. Суға кетіп бара жатқан адам өз өлмесін талғырмайды. Бұл істі болғаннан кейін кез келген әдісті пайдаланып өзін-өзі ақтауға тырысасың. Сөйтемізді біз жаңағы құқық қорғау органдарын, соттарда, тергеушілерде, полицияларда бір жек соңғы қоямыз. Әрине кемшілігі бар. Асыра сілтеу бар. Оның бәрі бар. Қазір міне әлеуметтік желілер шығып кетті. Ал енді бұны тоқтатып көріңіз. Бұнда неше түрлі айтып жатыр қазір. Қалай тоқтату керек оны? Ауыл туралы заң жоқ. БАқ құралдарында заңда көрсетілген солай. Бірақ жабылама. Енді бұқаралық ақпарат құралдарында 92-ші заң қабылданды деп жатырмыз ғой. 92-ші жылы, 95-ші жылы өзгерістер болды, 99-ші жылдарда өзгеріс болды. Енді заң жағынан қарайықшы, Ақылбек мырза. Жалпы осы БАқ саласында, осы заң жүзінде қанша енгізулер мен өзгерістер болған екен? Мен осы хабарға естігелі, осы өзім дайындалып, осы БАқ туралы заңға анализ жасадым, талдау жасап. 99 жылы 23 шілдеде қабылданған заңға осы күнге дейін 33 рет толықтырулармен өзгерістер енгізілді. 33 рет. Иә. Ол енді 33 рет толықтырулармен өзгерістер енді деген сөзі мағынасының өзі мәні. Яғни заң шегі болып тұр. Заң толыққан демес. Толтырулар мен өзгерістер не үшін енеді? Өйткені заңның тиімділігі, былай айтқанда заңның приоритеті, басымдылығы ойдағыдай емес. Сол үшін ол өзгеріспен толтырулар енеді. Бұл заңның өз динамизмінің өз қағидасы солай. Ал енді Серік ағамыз жаңа айтып атқан 92-ші жылы қабылданған заң туралы, 95-тегі толтырулар мен өзгерістер туралы мен бірінші естіп отырмын. Оны біз даже мүлдем білмейміз. Біздің ойымызша бұл 99-да қабылданған заңмен жұмыс істеп жатырмыз деп ойлап жүрміз. Ал оларды қоссақ, көрдіңіздер ме, қаншама өзгерістер толтырулар. Одан да көп болуы мүмкін. Одан да көп. Жалпы журналистиканың тарихының өзі ары қарай талдауды қажет етеді деп түсінеміз. Енді Серік мырза, қалай ойлайсыз? Заңға толықтыру енгізілген сайын ол құнсызданып кетпей ме? Қалай ойлайсыз? Ол құнсызданып кетпейді. Ол жаңғырып жаңара түседі. Бірақ әбден осылай құранды құрай бергенінген, жамай бергенінген, шын мәнде ол шатса бастаймыз. Халықтың өзі не болып кетті, оның мәні жоғалады. Сондықтан шын мәнде осылардың бәрін өткені уақыт өтті. Журналистика деген сол. Уақыт өтті, мұна заман қалай өзгеріп жатыр. Мемлекеттік саясат қалай, сыртқы саясат қалай, ішкі экономикаға, әлеуметтік мәселелер қалай өзгеріп жатыр. Журналистика күнде сонымен бірге аяқты бірге басып отырады. Олай болады, мысалы, ол өзгеріп жатқаннан кейін журналистика да өзгереді. Журналистика өзгергеннен кейін оның заңы да өзгереді. Ол табиғи нәрсе. Бірақ енді міне 30 жылдан астам уақытта осындай нәтижеге жеттік. Енді шын мәнінде бір жаңа заң қабылдайтын уақыт жеткен сияқты. Өйткені мына техника мен технология өзгеріп кетті. Қазір газет, журнал оқитын адамдар аз. Телевидение көретін адамдар аз. Бәрін қарайтын әлеуметтік желі. Күнделікті газеттің өзі ертең оқисың ондағы жаңалықтарды. Бір сөтке күтесің. Телевидениеңізде солай. Енді арасында мүмкін қосылып тұрар, 3-4 сағатта, 3-4 сағатта бер кәрмен 24 бар, тағы басқа. Кішкен өзгеріс бар. А газеттер солай, радиода солай. Ал енді мына желілер сағат сайын, минут сайын өзгеріп отырған жаңалықтар. Оны сіз кешкісін телевизор қарамай-ақ, қазіргі көрермендер. Желден бәрін көріп алған, телевидениені қарап көрсеңіз, хабарды болсын басқасын. Сол күнді сіз телефоннан оқып алған нәрсені қайтадан қайталап отырады. Кішкене қосады әрине. Видео қосады, тағы басқа қосады. Бірақ негізі сол. Міне, осындай жағдайда заңды қалай сіз енді бұрынғыдай қалдырасыз? Әлеуметтік желілерде кім не болса соны жазады. Енді әлеуметтік желі деп жатырмыз ғой, Ақылбек мырза, қазір заң жүзінде қарайықшы, осы әлеуметтік желідегі кез келген адам жазбаның авторы бар. Сонда бізде заң жүзінде осы әлеуметтік желіге нақты осы бір заң бар ма бізде? Бар заң негізі. Сол қалай жүзеге асып жатыр? Әкімшілік құқық бұзушылық кодексте де бар. Одан кейін азаматтық кодексте де бар, қылмыстық кодексте де бар. Бұлардың бәрі жаңағы адамның қадір-қасиетіне байланысты. Одан кейін мынау жала жабу, осыған байланысты бізде кодекстердің бәрінде баптарда қарастырылған заңдар бар. Бірақ өкінішке орай осы әлеуметтік желі бұл енді меншік иесі сырттап отыр ғой. Сырттан бір қозғаушы күш бар. Яғни меншік иесі мысалы Facebooktың, Instagramның, Twitterдің бұлардың бәрі егесі басқа бір мемлекеттер, мысалы Америка Құрама Штаттарынан шыққан. Ал меншік иесі солар болғандықтан бұл жерде оның артынан қадағалаудың өзі мүмкін емес. Ол жерде неше түрлі жағдайлар жазылып жатыр, айтылып жатыр. Енді мысалы кеше індеттің кезінде деп айтайықшы, мысалы келтірейік, біз мүмкін балдарымызды осы телефоннан осы алшақтатуға тырыстық қой өмір бойы. Ал енді еріксіз түрде біз кеше пандемияның кезінде, індеттің кезінде балдардың бәрі мектепте осы онлайн соткамен оқыды. Сөйтіп те қолдарына соткамен беріп қойып, олар қазір мысалы осы өздеріндегі WhatsApp желісі болсын, әлеуметтік басқа да желілер болсын, олар не көріп, не қарап жатқанын біз қадағалай алмай қалдық. Ол жерде әртүрлі жаңа зорлық-зомбылықты насихаттайтын, эротикалық мәселелерді насихаттайтын мәселелер көп болып кетті. 11-12 жастағы балдар соның бәрімен көріп жатыр, біліп жатыр. Оған ата-ана қадағалай алмайды, мектептегі мұғалімдер қадағалай алмайды. Ал енді қоғам мүмкін емес оны қадағалау. Ол жерде секунд сайын өзгеріп жатыр информация. Мына қазіргі 21-ші ғасыр цифрландыру деп жатырмыз, ақпарат дейміз, ақпараттық соғыс. Мүмкін емес мұның бәрін қадағалау. Бірақ Тоқаев айтты ғой, бұқаралық ақпарат туралы заңды қайтадан қарауымыз керек деді. Яғни болып жатқан әртүрлі көзқарас бұл осы біртұтас ұлтты қалыптастырудың негізі деп айтты осы. Яғни осындай біртұтас ұлтты қалыптастыру үшін әртүрлі көзқарастарды салыстыра отырып, бұқаралық ақпарат заңына бір толтыру деп, енгізу деп айта алмаймын. Қайтадан заңды қабылдау керек шығар. Дұрыс айтасыз. Қабылдау керек. Мамандардың бәрін тарту керек. Бұл арада тек қана бұқаралық ақпарат құралдары емес, әлеуметтік желілер деген де қосылу керек. Соның кейін мына аккредитациялау деген нәрсе бар. Бұл қазіргі заңда бар, бірақ соны ашу керек әлде. Аккредитациялау деген не? Теріске шығару деген нәрсе бар. Теріске шығару мәселесі қазіргі заңда бар, бұқаралық ақпарат құралдарында. Бірақ ол қалай теріске шығарылады? Оның механизмдері анық көрсетілмеген. Қазір мысалы мен сізге айтайын. Соның кейін мысалы біздің тіліміз мемлекет тілге байланысты болып келеді бұның бәрі. Желілерден, не болмаса мына Ресей басылымдарынан, тағы басқа жақтардан берілетін тіпті газет болсын, желі болсын, телевизия орыс тілінде беріледі. Ал оған терістеу деген нәрсе болады. Оған оның дұрыс емес екенін біз аудиторияға қалай жеткіземіз? Ананы көрді, ал оған жауап болған жоқ. Мүмкін жауап болып жатқан шығар. Кім беріп жатыр ол жауапты? Әрине, қазақ тілді журналистер. Орыс тілді журналистер, тіпті біздің Қазақстандағы оған бара қоймайды. Мен оған талай көзім жеткен. Мәселен, 90-шы жылдары Солженицин деген Александр Солженицин тәуелсіздіктің алдында «Как обустроить Россию» деген мақаласын жазды. Ресейдің көсегесін қалай көгертеміз деп қазақшаға аударып бастық оны. Онда не? Онда мына 5 облыс, Қазақстанның 5 облысы Ресейдік деген нәрсені айтады ол. Қазақтар былай малайда былай бір малайда өтсе болды, сол қазақтың жері дейді. Ол идея қайдан шыққан? Ол идеяны кезінде Горбачев айтып кетті. Неден кетер кезде, тақтан түскен кезде. Сол мәселе әлі жалғасып келе жатыр ғой. Сол кезде біз үдерер кеп жаздық. Мен ол кезде жаңағы парламенттің газетіндемін, жаңағы халық кеңесі. Солженициннің сандырағы деген бір рубрика қойып жаздық. Оны Солженицин оқыды ма? Оқыса да түсінді ме? Қай орыс аудиториясы соны оқыды? Сонда мен сол газетке мынандай бір мақала жаздым. Ол кезде ақпарат министрлігі жоқ еді. Түсінбеушіліктің тамыры тереңдемеген. Бірінші бетке суретіммен жариялады. Халық кеңесі газетінде. Сондағы айтқан идея мынау болатын. Мен айтам, ақпарат министрлігін құру керек дедім. Ол кезде ақпарат министрлігі жоқ. Бірінші ақпарат министрлігін көріп, сонда дедім де, ақпарат министрлігінің негізгі бір міндеті мына ұлтқа, жерге, мемлекетке байланысты айтылған арандатушы пікірлерді міндетті түрде барлық газетке бастыруды міндеттеу керек. Мына бізде қазтаг деген болды ғой, кезінде ресми мақалалардың бәрін тек қана сол тастың линиясымен, сосын телеграф агенттігі арқылы оны барлық газет міне сол сияқты болу керек дейтінбіз. Қазақша жазылған материалдарды оны аударып беру, сол газетте отырған аудармашылары болсын. Солар міндетті түрде, егер мына неден біз ақпарат министрлігіне өтініш жасасақ, міне мынада ақпарат министрлігі арналарға айтып, мына мақаланы орысшаға аударып бас. Біз оған барып табалдырығын тоздырып, мынаны басып берші демеуіміз керек. Сол арқылы, егер ол орысша шығатын болса, ол Солженицинді оқыды, оны Жириновскийді басқа да оқиды. Міне, осындай идея айтқан. Бірақ оны ақпарат министрлігі құрылды, бірақ ол функциямен айналысқан жоқ. Бізде журналистердің еркін және бәсеке қабілетті болуы үшін не нәрсе жетіспейді? Президенттің мына жаңа жолдауында айтқан әңгімеден түйгені мынау болды. Енді барлық қазір енді мына партияларда бәрі бірдей болатын болды деді ғой, дұрыс қой, дұрыс. Сайлаудағы бәрі бірдей қатысады деді. Соған байланысты енді баспасөзде сөйткен дұрыс сияқты. Мен өзім әлі де екі ұдай пікірдемін. Мәселен, бір партия дейік, я бұл мысалы бір қозғалыс дейік, тағы басқа. Солар өздерінің, олар билікке келгісі келеді. Олар өздерінің жаңағы мүддесін халыққа жеткізіп дәлелдеу үшін оған басылым керек. Каналдар керек, желілер керек. Ал мемлекет сонда өзін-өзі қорғамау керек пе? Мемлекеттің саясатын кім жүргізеді? Бізге ең бірінші керегі не? Ұлттық мүддеміз бе? Ұлттық мүддені кім қорғайды бізде? Мемлекетің болмаса сен қандай ұлт боласың? Мемлекеті жоқ ұлттарды көріп жүрміз ғой. Тіпті мықты санда бізден көп, ұлттық дәстүрі де бізде мықты, кейбір ұлттардың мемлекеті жоқ. Міне трагедия қайда жатыр? Ал бірінші олай болатын болса, мемлекеттік саясат жүргізетіне бір басылымдар болу керек қой. Басқалар өзінің саясатын жүргізбесе, мемлекет неге өзінің саясатын жүргізбеу керек, неге ол халыққа түсіндірмеу керек? Біз айтамыз, баспасөз мемлекетпенен халықтың арасындағы алтын көпір дейміз. Алтын көпір болу үшін журналистерге ерік берілген. Міне осы жерден барып, екінші мәселе шығады. Жаңағы қазақта айтады, жетектегі таза түлкі алмайды дейді. Мысалы, тамағы тоқ, көйлегі көк, тиражын жасап беріп отырған басылымның журналистерді ертең бос айтты. Неменеге жан таласады? Тиражын керек. А тираж деген не ол? Ол сіздің журналистиканың, сол басылымның беделі, халықтың арасындағы оқылымы, канал болсын солай, рейтингі. Ал мемлекеттің жасап беріп отырғаннан кейін жаңа басылымдарға олар журналист болудан қалады. Тек қана сол мемлекеттің кім не айтады, соныға баспаны. Міне осы жерде қалай істеу керек? Шын мәнде, мысалы, мен енді ар жағында егемен Қазақстан тұрғанын айтып отырмын. Менің көңілім, мен егемен қандық 15 жыл істеген кейін мен ол басылымды қимаймын. Оның және жылдық несі бар? Ұлттық басылымымыз бар. Ұлттық басылым. Ал оны біз бір жерге апарып байлап қойғанымыз қалай болады? Ал егер оны енді өз күніңді өзің көрсең, ол өз күнін өзі көрілмей қалу мүмкін. Біздің халықтың менталитеті әлі батыстағыда емес. Халық оны оқымайды. Халық жазылмайды өзі, айтпасаң. Міне көрің. Мысалы, ірі мемлекеттеріміз, Американың өзінде Washington Post деген, ол мемлекеттік газет. New York Times деген газет бар, ол халықтық газет, ұлттық газет. Халықтық газет. Олардың тиражы сұмдық. Мына ненің, мысалы, Қытайдың Женмен Жибао деген газеті бар. 3 миллион тираж бар. 3 миллион. Ол миллиард халық үшін түк емес. Мемлекет қаржыландырады. Сол сияқты бәрі мына Ресейдің де өзінің правда әлі күнге дейін сол мемлекеттік басылым болып келе жатыр. А міне осы жерде қалай жасау керек? Меніңше бұл арада тағы да мына біздің президентіміз осындай неге барып отыр, бұл кісі жақсы бір не айтып отыр. Мен мынандай деп былай жасарса қалай болар деп мен жай ой салу. Мәселен, тендер берсін барлығына. Барлық газетке тендер. Егеменге де тендер бер. Сен тиражыңды өзің жасап ал. Нені жаңағы көтеретін материалыңды өзің көтер, тақырыптарды. Міне бәріңе бірдей тендер тұтып ал. оқырманыңды өзің тап. Міне сол кезде қандай бәсеке болды? Барлық ел, барлық басылымдар жанталасады тендер алуға. А сосын қосымша өзің жаңағы коммерциямен айланыс тиражыңды көбейт. Міне осы кезде шынайы бәсеке басылады. Сол кезде егеменнің журналистері де жанталасады. Бәсеке бар жерде сапа болады. Әрине сапа болады. Бәсекесі сапа қайдан болады? Міне осылай жасаса деп мен өзім ойлаймын. Енді Ақылбек мырза, қазіргі таңда сол заңға қайшы келіп орын алып жататын оқиғалар бар ма біздің журналистердің арасында? Мысалы БАқ-қа қарсы, заңға қарсы. Бұған жауап бермес бұрын мен жаңа Серік ағандық және толтырып өтсем. Серік аға жаңағы анықтау кезінде, тергеу кезінде былай айтқанда, заң тілімен айтқанда соттың үкімімен шешімі шыққанға дейін журналистердің болып жатқан, қаралып жатқан іске араласуға құқығы жоқ. Иә. Ол жөнінде дұрыс айттыңыз. Жалпы бізде конституцияда, ата заңымызда жазылған кінәсіздік презумпциясы деген бар бізде. Яғни соттың үкімінсіз, шешімінсіз ол жүргізіліп жатқан іске ешкім құқықтық баға бере алмайды. Оны айтуға да, жариялауға да болмайды. Өкінішке орай осы мәселе енді сіздің қойған сұрағыңыз. Осындай жағдайларда бізде көбінесе журналистер асығыстық жасай беретін сияқты менің ойымша. Жаңағы өздеріндегі ақпаратты, сырттан келіп жатқан ақпаратты, болмаса өздері білетін ақпаратты, соның жаңағы дәлелдемелеріне жүгінбей жатып, соттың шешімі шықпай жатып, үкімі шықпай жатып, болмаса жаңағы тергеушілер қарап жатқан кезде, сол сатыда қаралып жатқан істің анық несіне жаңағы бара алмай, өздері жариялап жібереді. Көбінесе бұл жаңа әлеуметтік желіге байланысты. Жаңа Серік аға дұрыс айтады, мен енді мына басылымдық мәселелерге байланысты көп нәрсені айта алмауым мүмкін, бірақ әлеуметтік желілерде осы күнде болып жатыр бізде. Күнде кездесіп жатыр. Өйткені әлеуметтік желіде жаңа айттым ғой, меншік иесі сырттағы адамдар болғаннан кейін сырттағы болып жатқан қаржыландыруларға біздің мемлекетте, былай айтқанда министрлікте жаңа ақпарат және даму министрлігі де керек болса өздеріңіздің мына журналистерде оған ешкім бақылау или қадағалау жасауға мүмкіндік болмай жатыр. Яғни осындай мәселелер қақтығысы болып жатыр бізде. Содан кейін біз осы әлеуметтік желілерді қадағалай алмай жатырмыз. Талдау, саралау дейтін нәрсе азайып кетті ғой. Сондықтан жеңіл ақпараттар көп қазір. Міне, мысалы, мен бұлай айтам студенттерге көбінесе. Мына ақпараттық қауіпсіздік деген сабақ қой енді. Бұл ақпараттық қауіпсіздік мен сіздерге қанша айтсам да, оны біз оны жоғын аламаймыз. Оның бірақ жолы бар. Алуға болады жолын. Мысалы, пандемия болды. Қаншама дәрмек болды, анау болды, мынау болды. Айналып келгенде врачтар айтты, иммунитет бәрі жетеді. Кімнің иммунитеті мықты, сол жақсы ары қарай алып кетеді, е болмаса ауырмайды. Ауырса да жеңіл ауырады. Мысалы, бәріміз ауырдық, маған өзім бір дәрігер тек қана витаминдер ішеді, болды. Ешқандай антибиотик алғам жоқ, ешқандай система алғам жоқ, сол витаминдермен жазылдым. Міне, мына ақпаратта да солай. Егер сіздің иммунитетіңіз, ұлттық идеологиялық, ұлттық санаңыз, ұлттық психологыңыз, дәстүріңіз, жан дүние. Мысалы, мені баған қанша жерден ақпаратты қауіпсіз шабуыл жасаса, мен ала алмайды олар. Күн менде қалыптасқан, мен көз қарасым қалыптасқан, білімім қалыптасқан, тәжірибем қалыптасқан бәрі. Міне, ол қайдан келді маған? Ол талдаумен, жаңа өзге айтқан талдаумен саралаудан келді. Талдап, саралау. Анау қандай? Ол тек қана қысқа ақпарат. Қысқа ғана ақпарат береді. Міне, қысқа ақпаратпен де адамның санасын жаулап алуға болады. Ақпарат деген өзі қысқа хабар деген сөз. Иә. Қысқа хабар. Ал енді иммунитет туралы айтып отырмын. Иммунитетті қайдан аламыз? Біз талдаумен саралаудан аламыз. Оны кім береді бізге? Міне, басылымдарда ана желілер бізге талдап саралап бермейді. Ол тек қана ақпаратпен ғана. Соған сенеміз. Ал талдап саралап оқу үшін оны қайтып мына газеттен, я болмаса телевидениедегі жаңағы мына ашық алаң, жаңағы немене көп қой. Ток-шоулар. Міне сонда бұл сараптама мақалалар, сараптама хабарлар. Міне осыларын аламыз. Бізге осыған бет бұру керек. Ал енді мына жаңағы желілердегілер журналистер емес. Блогерлер туралы арнайы заң қабылдау керек. Блогер деген кім? Олар мына халық ойлайды, ана жақтан шығып жатқаннан кейін бұрын бәрін журналистер жазып жатыр деп ойлайды. Олар журналистер емес. Оларда журналистік білім де жоқ, тәжірибе де жоқ. Onu kazık adam blogger bola saldı. Kazır mına telefonun surup aldı. Köşeden bir bol batkan narseni surup aldı. Sosun arası aslında bir iki söylem жазып бер. Міне, sen bloggersin. Уже ол халыққа қандай әсер етті? Міне біздің халық сондықтан біздің халықтың ең бірінші ұлттық идеологиясын, ұлттық менталитетін дұрыстап аламыз. Бізде ұлттық идеология дұрыс жасалынған жоқ. Президент енді кеше айтып жатыр ғой, өзгеріс қажет деп. Енді президент те отандық журналистиканың қандай жетіспейтін тұстарын көрді. Неліктен баққа өзгеріс қажет деді? Қалай ойлайсыз? Мемлекеттік аппаратты бюрократиядан арылту керек деді. Мен енді өзім ойлаймын, осы мемлекеттік аппарат дегеніміздің өзі мемлекеттік билікке байланысты болып тұрған мәселе. Бұл жерде жаңа айтқан заң шығарушы билігіміз бар, яғни парламент. Атқарушы билік бар, үкіметтен бастап қазіргі әкімдіктерден бастап барлығы, министрлер бар, агенттер бар. Одан кейін сот билігі бар. Енді қазір мына бұқаралық ақпарат құралдарының билігін төртінші билік деп алып жүрсіздер. Ол енді біздің заңгерлер енді ол туралы әртүрлі пікірде. Бірақ енді осы биліктің бәрін былай ұштастырып, бір жерін былай қазақшалап айтқанда бір жағадан бас бір жерінен қол шығару үшін осы билік бәрі бірімен бірі байланысты түрде қызметтерін жүргізу керек. Ал енді осы мысалы заң шығарушы билікте мен енді өзім қарапайым адам ретінде кейде қарап отырам, көрші мемлекеттер, Қырғызстан, Ресей мемлекеттері парламенттегі болып жатқан мемлекеттік мәселелерге байланысты қабылданып жатқан заңдардың бәрін көрсетіп отырады. Ресейде көрсетіп ашықтық, жариялық бар, демократиялық принцип бар. Бұл да бір мысалы азаматтық қоғамның бір белгісі. Ал бізде өкінішке орай көрсетілмейді. Мысалы енді осыдан 7 жыл бұрын жерге байланысты, жер заңына байланысты мәселелер қарастырылды. Ол жерде бүкіл қоғамдық ұйымдардың өкілдері де қатысып жатыр. Белсенді азаматтар да енді кез келген патриот адам ол жер үшін мұндай мәселеге араласу керек деп ойлаймын. Сол кезде журналдарға, болмаса басылымда шығып жатқан газеттерге қараймыз, ол жерде ешнәрсе айтылмайды. Бәрі жалаң мақтау. Жалаң мадақтау мемлекеттің саясатын. А бірақ жерге байланысты, елге байланысты, ел тағдыры, жер тағдыры шешіліп атқан кезде бұндай мәселелерді біз жаңа бұқаралық ақпарат құралдарынан көре алмадық, теледидардан көре алмадық, өкінішке орай. Көрсетілмеді сол кездерде. Халық мүлдем хабарсыз. Ол хабар жетпей жатыр. А осындай кезде мен өзім ойлаймын, бұқаралық ақпарат құралдары, яғни журналистер осындай мәселеде өздері белсенділік танытып араласу керек. Бір түйіндейік, бағдарламамыздың соңына да келіп қалдық. Енді БАқ туралы заңды қайта қарау керек деді ғой, Қасым-Жомарт кемелұлы Тоқаев. Енді осы заңда көрсетілмеген нәрселер бар. Осы нәрсеге өзгеріс енгізу қажет деп қандай ұсыныс пікірлеріңізді айта аласыздар? Жаңағы Ақылбектің есінен шығарып мынаны айтқым келіп отыр. Аккредитация деген бар, нәрсе бар. Белгілі бір басылымдардың өкілдерін тұрақты түрде сол журналисті, мысалы парламент пе, парламентке қатысы болуға, келген ұңғыта қатысы болуға қақысы бар. Оған куәлік беріп қояды, ішкі істер прокуратура өздерінің туралы жазып жүрген журналистерді аккредитациялайды. Ол рұқсат беру деген сөз. Ал олай болатын болса, жаңағы басылымдар. Мәселен, ол оппозициялық басылым дейік, дат дейік ші мысалы. Болмаса тағы қандай тағы. Міне, осылардың егер тиражы ең жоқты, мына газет деген, басылым деген не ол? Тиражы ең кем дегенде 20 000 болу керек. Сол кезде оны газет деп есептеуге болады. Ал мына телеарналардың да рейтингісі бар. Оны мен білмеймін қандай екен, оның да өзінің көрсеткіші бар. Сол кезде ол телеарна болып есептелінеді. Міне осындай арналардың журналистері міндетті түрде парламентке тек қана Егемен Қазақстан, тек қана Айқын деген ғана емес, хабарменен Қазақстан дегеніміз бәрін аккредитациялы. Жаңағындай тиражы 20 000 асқан. Ол біріншіден 20 000 тиражы алуға ұмтылады бәрі. Дұрыс жазамыз, ол объектив жазу керек. Объектив жазамыз, сөйтемізді аккредитация. Сонда біз ана жерде отырамыз. Сонда олар нақты сенімді ақпараттардың көзіне ие болады. Олар сенімді ақпараттың көзіне ие болмаған әйтеуір болжарлап жазылады. Одан кейін оны екінші басылым көшіреді, оны сөйтті ол кетеді бүкіл елге жайылып. А негізгі шын ақпарат қалып қояды. Өйткені мемлекеттің өзі сол ақпаратты таратуды, қалай таратуды білмей отыр. Биліктің өзі. Көрдіңіз бе? Сондықтан мына аккредитациялау деген мәселе. Екінші бір айтарым, өзге мына осыны ары қарай жетілдіру керек мына заңда. Онан кейін мына теріске шығару деген заң бар. Теріске шығару. жаңағы біреудің дұрыс мақала дұрыс жазбадың ба? Оны теріске шығару керек. Теріске шығару тек қана журналист теріске шығару керек. Журналист сол жаңағы ақпаратты берген адам соны теріске шығару. Мен кешірім сұраймын. Мен осылай журналистке беріп едім. Мен осылай деп ол да теріске. Егер теріске шығаруға ондай жасамадым ба? Жауап сотқа алдында соттың алдында жауап беру. Жауапкершілікке тарту. Жауапкершілікке тарту керек. Серік мырза, Ақылбек мырза, келіп бағдарламамызға ой бөліскендеріңізге бек рахмет, аман сау болыңыздар.